Еңбек түбі береке. Түркістандық диқандар биыл да көктемгі дала жұмыстарын ерте бастады. Келес, Мақтарал және Жетісай ауданының шаруалары қыс ауасында 40 қабат дақыл егіп жатыр. Бір ғана келестік диқан жылына 2 миллион түп 40 қабат көшетін дайындайды екен. Көшеттің басым бөлігін өзі егеді, қалғанын ауылдағыларға сатады. Көкөністің голландиялық фараоа деген сорты ерте піседі, әрі өнімді жақсы береді. Ата кәсіпті жалғап келе жатқан диқан отандық өнімді экспорттайды. Осылайша ел экономикасына қыруар пайда әкеліп отырған диқанның еңбегі жайлы тілші тарқатады. Жылжайдың ішіндегі мына көшеттер қараша айында отырғызылған екен. Қазір дайын болғаннан кейін арнайы егістік алқаптарына отырғызылып жатыр. Және олардың беттері мынау сияқты күлеңкімен жабылады. Ауа райы салқын болған кезде де ешқандай әсер етпейді дейді диқандар. Жалпы бұл шаруашылық ерте көктемнен бастап дәннен егілген көшеттердің 2 миллион данасын әзірлеп көпшілікке сатады екен. Бір қызығы, жылжайға ешқандай от жақпайды. Тек күннің көзімен жылиды. Шығынас пайда көп. Шаруалар 40 қабат көшетімен қатар пияз және сәбіз, тіпті картошкаға дейін егеді. Келес ауданын 60% көкөніс көшетімен қамтамасыз етеді. Ол шетелден әкелінетін көшетке қарағанда әлдеқайда арзан. Бұл ел экономикасына да көп пайда дейді шаруа. Бір жылда примерно бір тоннадай ұрық шығарамыз. Ол біздің Қазақстанның тең сатамыз енді. 20 мың теңгеден сатамыз. 20 мың теңгеден сатсақ бір 20 миллион теңге болады ол. Ал егер де біз осыларды әгер шетелдерден алып келетін болса, Голландиялардан алып келетін болса, ол 120 мың теңге бір килосы. Бір тоннасы сонда 120 миллион теңге болады. Сонда біздің Қазақстанға 100 миллион теңге пайда келеді ғой былай айтқанда. Ол бағанағы біз 20 миллион теңгенің бәрін біз алмаймыз. Біреу егет, біреу шауат, біреу қарайт, біреу жылат. Осы елмен бөлісеміз ғой бәрін. Жалпы келестік Селтаевтардың еңбек өтілі ғасырға жуықтайды. Ағайынды 5 жігіт ата кәсіпті жалғап келеді. Жыл 12 иықтарынан кетпен түспейді. Қыста жылжайға 40 қабат пен пияз көшетін егеді. Ерте көктемде оны егіс алқаптарына отырғызады. Осылайша әкесі үйретіп кеткен кәсіпті жалғап келеді. Мақсатты ұзағырақ тастау керек. Бірден болмайды ғой бәрі. Жай-жай болады ғой. Аз-аздан. Бірінші еккенімізде 20 сотық, 10 сотық, сөйт. Қазір общий біз 5 ағайынды бірге жұмыс істейміз. Қазір 26 гектар жер егеміз. Общий бәріміз, біргеміз, бір қазаннан ауқат жейміз. Бірлігі бекем жігіттер ауылдағы 15 отбасын жұмыспен қамтып отыр. Тіпті маусым кезінде 40-тан астам адамды жұмысқа тартады. Егін алқаптарында қысы жазы қайнаған еңбек. Жұрт күннің суығы мен жердің батпағына қарамай еңбек етеді. Әр істің өз қиындығы бар. Дегенмен сол еңбектің жемісін көргенде қиындықтың бәрін ұмытасың дейді шаруалар. Негізі жұмысы қатты, ақшасы тәтті. Осы ғой, аңғыман ашық жұмыс істеген кезде бар жерде ақша болады. Осы ғой. Мана осы ауарайда мана жұмыс істеп отырмыз. Ертең Құда қаласа, ертең апрель кезінде агарот сатқанда ақша істеген кезде бұл қиыншылықтар бәрі білінбей кетеді. 2023 жылы бізде ауыл шаруашылық саласында біраз қыруар жұмыстар атқарылды. Оны атап өтетін болсақ, жалпы өндірген өнім көлемі 77 миллиардтан асып, оның ішінде бір 45 миллиард мына егін шаруашылығына тиісті. Қалғаны жаңа мал шаруашылығында өндірген өнім көлемдеріміз. Оның үстіне енді мына айтып өтетін жағдай, мына ауыл шаруашылығы саласына жалпы тартылған инвестиция көлемі 7,5 миллиардтан асты. Ол былтырғы жылдың тиісті кезеңімен салыстырған кезде 154% құрады. Енді мына біздің егін шаруашылығының аудан енді аграрлық аудан болғандықтан бізде көп бөлігіміз, мына көрсеткіштеріміз осы егін шаруашылығынан шығып отырады. Жылжай іші босаған соң орнына қызанақ отырғызады. Осылайша бір жерден жылына 2-3 өнім алады. Берекені көктен емес, еткен еңбегінен тілеген шаруалар дәнді егіп, одан өнім алғанша 6 ай уақыттарын жұмсайды. Жалпы биыл түстік шаруалары 600 гектар жерге көкөніс өнімдерін егуді межелеп отыр. Қанат Жүнісбек, Бұралан Рүстем, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.